Қазақстан әлемдегі ажырасу фактілері жиі тіркелетін мемлекеттер қатарында. Республикада жылына орта есеппен 140 мың жұп шаңырақ көтерсе, оның 40 мыңнан астамы ажырасады екен. Бұндай келеңсіз тенденцияға не себеп болып отыр? Алдын алудың жолы қандай? Бүгін осы тақырыпта сөз қозғаймыз. Армысыз көрермен, эфирде Алдаспан бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ақбота Биахмет. Құрметті спикерлер, қош келдіңіздер. Алдымен құрметті көрермендерімізге, қадірлі көрермендерімізге тақырып төңірегінде ой өрбітетін студия меймандарын таныстырып өтсем. Қалимаш Сләмбекқызы, әжелер кеңесінің мүшесі. Еркін Нығметов, әкелер кеңесінің мүшесі. Жазира Қалиахметова, педагог-психолог. Еркеназ Шағманова, студенттік парламент спикері. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді өздеріңізді Алдаспанның еркін алаңында көргеніме қуаныштымын. Бүгінгі тақырыбымыз үйлену оңай, үй болу қиын деп аталады. Осы бір өзекті тақырыпты бізге берілген уақыт аясында керемет талқылаймыз деп сенемін. Енді жаңа ғана статистика көрсетіп өттім. Республикада жылына орта есеппен 140 мың жұп шаңырақ көтереді дедім. Бөгде елдің есіргендеріне елік деп ата салтымыздан аттап, ажырасуды сәнге айналдырып алған жоқпыз ба? Бүгінде адал неке, адал жар деген қасиетті ұғымның мән мағынасының жоғалып бара жатқаны ма? Өзіңізден білсек. Үйлену оңай, үй болу оңай деп бабаларымыз бекер айтпаған. Бұл сөздің астарында отбасы құрудың және оны ұстап тұрудың жауапкершіліктері бар. Әрине, үй болу қашанда қиынырақ. Кейбір жастарымыз асығыс үйленіп, бір-бірімен тіл табыса алмай ажырасып жатады. Мұндай кезде ортадағы баланың жағдайы не болады? Олардың тағдыры не болады дегенде ғой. Жалпы семьяда бірінші сыйластық керек. Сыйластық болған жерде екі адам бірін түсінеді де, кешіреді алады. Әсіресе қыздарға айтарым, семьяда ұрыс-керіс жағдайлар болған жағдайда сабырлықпен, төзімділікпен, түсіністікпенен қарау керек. Сонда жағдайда ғана шаңырақ шайқалмайды дегім келеді. Түсінікті. Енді Еркін Нұрза, өзіңіздің де пікіріңізді білсек, мынау жастар арасында өршіп бара жатқан ажырасуға не себеп деп ойлайсыз? Енді жалпы қазіргі заманда қазіргі жастар көбінесе бір-бірін түсінбей ажырасып жатады. Мен негізгі себептерін, факторларын айтып кетуге болады. Бірінші, бір-бірін жетік түсінбей қосылып жатады. Екінші, тәрбие, отбасылық жағдай, одан қалса баспана жағдайына байланысты ажырасып жатады. И ары қарай финансовый жағынан әсер етеді. Дұрыс айтасыз. Мына еркіміз айтып қалды ғой, бір-бірін түсініспей шаңырақ көтеріп жатады деп. Сіз педагог психолог ретінде жалпы бұл пікірмен келісесіз бе? Әрине, қазіргі кезде мына үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Бұл өзекті мәселелердің бірі. Сондықтан жастар жаңағы үйленбес бұрын бір-біріне жаңа өз-өздеріне бірінші сұрақ қою керек. Осы жерде неге осы адамды таңдап отырмын? Неге дәл тұрмысқа шыққым келеді, үйленгім келеді ма, мен ол отбасын білемін ба, мен сол отбасына сіңісіп кетем ба деген өзіне сұрақ қою керек. Егер де осы сұрақтарға өзі жауап бере алатын болса, ондай болса жаңағы онда отбасын құруға дайын деген сөз. Сонда екеуі жаңағы бас қосқаннан кейін жаңағы бірдей күш салу керек отбасына. Сол кезде берекелі отбасы болады деп ойлаймын. Енді жастар деп жатырмыз. Осы орайда біздің ортамызда жас бар. Еркеназ, студенттік парламенттің спикері. Қалай ойлайсың, Еркеназ? Қазіргі таңда мына жастар арасында ажырасуға не себеп? Өзің мысалы қыздардың тарапынан айтсаң. Тағы да қайырлы күн. Енді арнайы бір маман емеспін, бірақ жас қыз ретінде мен үшін бұл тақырып өте қызықты болды. Бүгінгі қоғамдағы өте бір өзекті мәселе деп ойлаймын. Ең алдымен жаңағы эксперттердің айтқандарына қосылам. Бір жағынан ерте тұрмысқа шығу, әлеуметтік жағдай, бүгінгі сондай әлеуметтік бір теңсіздік, қыз балалардың өзім-өзім деп кетуінен деп те ойлаймын бір жағынан. Бірақ тағы да бір әсер ететін факторлар бар. Мысалға бүгінгі жаһандану дәуірі, қазіргі қоғамның жағдайы да әлеуметтік теңсіздік, гендерлік теңдік деп айтып жатамыз, ер мен әйелдің тең болу деген сияқты. Қазір қоғамда бірнеше бағытпен көзқарастар бар.
жастар еліктеп кетеді деп ойлаймын. Ерте тұрмысқа шығып, бірақ бір шаңырақты дөңгелетіп, ары қарай түтін түтетіп отырған жас қыздар да қаншама. Бірақ өз уақытын былайша өткізіп алып, жас кезін сол мүмкіндікті жіберіп алып, бір шама жасқа келген кезде отбасын құрып та ажырасып кетіп жатқан отбасылардың мысалы көп. Бүгінгі күнде әсер ететін факторлар жеткілікті деп ойлаймын. Тәрбие, әлеуметтік жағдай, қаржылық жағдай. Соның барлығы әсер етеді. Түсінікті. Енді дәл қазір мен ұлттық статистика бюросының мәліметін келтіріп өтсем, 2023 жылдың қаңтар-тамыз айларында елімізде 79487 неке тіркелген екен. Сол 8 айда 11093 жұп ажырасқан. Өткен жылдың 8 айымен салыстырғанда тіркелген неке 4.8% аз, ал ажырасу көрсеткіші 9.3% төмен. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, соңғы 2-3 жылда ажырасу санының азайып келе жатқандығы байқалады дейді. Әрине азайғаны жақсы ғой, дегенмен 8 айда 11 мың жұптың екі жаққа кетуі бұл бір жылда 20 мыңға жуықтайды деген сөз ғой. Ал біздің Қазақстан үшін 20 мың деген цифрдің өзі өте көп. Енді бұл мәселенің себебіне үңіліп көрдік, көп деген пікір айтылады, жаңағы әлеуметтік жағдай, жастардың дайындықсыз үйленуі деген сияқты. Әйелдер ер азаматтар әйелдерді кінәлап жатады көбінесе. Дегенмен біздің қоғам да біздің мектептерде дейміз бе, әжелер кеңесі, әкелер кеңесі деген өте бір жақсы тәлім тәрбиесі мол ұйымдар, қоғамдық бірлестіктер құрылуда. Сол әжелер кеңесі мен әкелер кеңесінде осы бір өзекті мәселелер талқыланып жата ма? Осының түп тамырын, оның неге осылай болып жатқанын жалпы қазбалайсыздар ма? Әрине талқыланады әжелер кеңесінде. Барлық жағдай талқыланады. Жалпы енді отбасының ұйытқысы негізі әйел адамның қолында ғой. Отбасын кілт әйел адамның қолында, бәрі әйел адамға байланысты семьяда. Қыз кезінде қыз бала жат жұрттық деп есептеледі, кейін ол тұрмысқа шыққаннан кейін сол барған жерінде өзін бақытты етем деп, сол барған жерін бақытты қылам деп тұрмысқа шығу керек. Иә, сонда ғана бақытты өмір сүреді дегім келеді. Оның үстіне ерін сыйлау керек. Ерін сыйлаған адамда елін сыйлайды деген мағынада. Осы жерде Еркина, сізден сұрағым келеді, барған бақытты боламын емес, барған жерді бақытты қыламын деген қоғам арасында таныға осы бір қағидамен жалпы келісесіз бе? Иә, мен осы жерде ойыма мынандай нәрселер келіп тұр. Қыз бала, иә, мысалы саналы түрде тұрмысқа шықты делік, мен осы адамды таңдадым, міне менің нақ жартым деп тұрмысқа шықты делік, отбасын жағдайын жасайды, келіндік қызметін де қалады. Қазір енді ондай аз ғой негізінде, келіндік қызмет, орамал тарту, шай құю деген нәрселер. Бірақ енді бар, ондай қоғамда әлі бар, әлі де болсын ұстанамыз ол нәрселерді. Дегенмен солай тұрмысқа шықты делік, отбасына әбден сіңісіп кетті сол барған өз еліне, баласын да өмірге әкелді делік. Дегенмен осы тұста ер азаматтың санасы төмен болса, сондай жарын бағалай білмесе, мысалға бар ғой қоғамда, жап жақсы отбасы құрады, ары қарай ол ер азамат бәлкім жұмыссыз болуы мүмкін, қыз балалар ондайға да көз жұмып тұрмысқа шығады ғой негізінде, міне мені сүйген жарым деп жұмысына, әлеуметтік жағдайына, қаржысына қарамай тұрмысқа шығуын шығып алып, ол ер азамат ертең жұмыс істемесе, ол ер азаматтың жаман әдеттері болса, ол ер азамат отбасына табыс әкелмесе, ол ер азамат әкелік міндеттерін дұрыс атқара білмесе, жар алдындағы жар қызметін атқара білмесе, қайдан қоғам бұзылмайды, қайдан отбасылар ажыраспайды содан кейін? Менде сондай сұрақта, әйел қанша жерден мықты болып саналы түрде сол таңдауды жасаса да соны бағалай білмейтін ер азаматтар бар. Сондай ер балалар қайдан шығады? Менде сондай сұрақ келеді. Қайдан шығады сондай балалар? Мысалға, сол мақсатта әкелер мектебі не қызмет атқарады? Мысалға, қазір ұлдармен сондай жұмыстар жасала ма жас азаматтармен? Өте жақсы сұрақ негізінде. Жалпы енді әкелер мектебі деген негізінде әке деген не ол? Үйдің тірегі, асыраушысы. Айтқанда. Енді ұлдар жинап алып, біз сенің болашақ әке боласың, ертең сенің міндетің осылай болады, жұмысың болу керек, семья саған тірек жасады, сен қорған боласың, былай айтқанда. Сондықтан балаларға жалпы сенің міндетің семьяны асырау, бала жеткізу, тәрбиелеу, оған дұрыс тәрбие беру, білім беру деген сияқты немелер кіреді жалпы. Ал әкелер жиынында сондай ұсыныстар болып жатады.
жалпы балаларды дұрыс тәрбиелеу, қоғамды, қоғамға жерде мысалға өзін тәрбиелеп, және отбасын тәрбиелеп, балаларға дұрыс көзқарас ойнастыру керек деп ойлаймын. Жалпы мына жерде Еркеназ ханымның сұрағы мынадай болды, иә. Қыз бала тұрмысқа көбінесе енді байқаса қоғамда қыз бала дайындықпен келеді тұрмысқа, иә. Қыз бала дайындалады, өйткені ол өзінің отбасынан алыстап жаңа бір отбасыға, жаңа адамдардың орта тұсына түседі. Осы кезде ер балалардың психологиялық тұрғыдан кейде бір дайындықсыз болып жататыны бар ғой, сонымен. Сол бағана мен өз сөзімді қайтадан жалғастыра кетсем, жаңағы екі жаста психологқа барып, отбасы психологтары бар ғой, кеңес алып, жаңағы сұрақты қою керек. Мен неге осы отбасын, осы адамды неге таңдадым? Жаңағы бұл менің болашақ жарым болуға жаңағы лайықты ма деген сол сұраққа жаңағы балада жауап берсе, онда ол балада жаңағы өмірде мындай қателіктер жібермейді деп ойлаймын. Содан кейін бұл қазақта сөз бар ғой, балаңды 5 жасқа шейін жаңа патшадай көр, 5 жастан 15 жасқа шейін құлыңдай жұмса дейді. Осы кезде ата-аналар біз көп жағдайда жаңа жауапкершілікті жаңағы дұрыс атқармаймыз. Жаңағы баланың қызығушылығын дамытуымыз керек, жаңағы баланы еңбекке баулуымыз керек. Осы жерде біз ағаттық жіберіп аламыз да, ол бала жауапкершілікті жаңа 5 жастан 15 жас аралығында мысалы үшін әртүрлі секцияларға барса, білімін дамытса, одан кейін жаңағы ол балада алдына жаңа арман, мақсат пайда болса, сол мақсатқа жету үшін ол бала биікке қарай ұмтылады. Ол содан кейін жаңағы 15-17 жас аралығында бала жаңа кәсіптік бағдар жаңағы таңдауға ұмтылады балада, иә, жаңа қызығушылықтар оянады. Одан кейін бар ол бала болашақта жаңағы мамандыққа, одан кейін бізде қазақта айтады ғой, жаңа екі қолға бір күрек деген, ол дұрыс емес. Негізі ер баланы оқыту керек. Ол үйдің отағасы, жаңа сол отбасын асыраушы. Жаңағы әйел адам енді ол өзі бірінші отбасын құрған кезде бірінші өзі бірінші дағдарысқа түседі. Одан кейін жаңағы дүниеге бала келеді, екінші дағдарыс деген балаға көңіл бөлу керек, отбасына көңіл бөлу керек деген сияқты. Осы жерде жаңағы біраз ағаттықтарды жіберіп алып жатады. Сондықтан екі жақты да бірдей ұстауға негізі тырысу керек. Қыз бала болсын, ұл бала болсын, екеуі де білімдерін жетілдіру керек, дүниетанымдарын жаңағы көзқарастарын барлығын бір арнаға ұштастырса, мен ойлаймын, енді көпке топырақ шашуға болмайды. Қазір бізде жақсы жас отбасылар да бар. Енді айтады ғой, кез келген адамда кемшілік болады, ол кемшіліксіз болмайды емес, ол адам болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін, тағдырдың өзі әртүрлі болады. Сондықтан мен ойлаймын, ата-аналарға осы 5 жас пен 15 жас аралығында балаларыңызға жаңа жауапкершілікті, баланың қызығушылығын, дүниетанымын мен жақсы жұмыс жасасаңыздар, түрлі секциялар бар, спорттық, жаңағы домбыра, ән дейміз, осының барлығына балаларды баулысақ, ол өскенде бір өте мықты отбасының бір жақсы тірегі болады деп ойлаймын. Және тағы әлеуметтік желіні осы тақырып аясында қазбалап, ақтарып қараған кезде мынадай бір пікірге көзім шалып қалды. Қазіргі таңда ата-аналар өздерінің балаларының болашақ жары кім болатынын білмейді, оның отбасын білмейді. Ал бұрындары қызға құда түсу болды, иә. Ертеректен қыз бала дүниеге келмей жатып, екі жақты айттыру деген дүние болды, ол отбасын қарады, иә. Сол отбасының тәрбиесі, ата-анасы барлығын қарады. Демек, қазіргі қоғамға да сол ата-ананың өзінің баласының болашақ өміріне белсене араласуы бәлкім жетпей тұрған болар. Солай дұрыс болады ғой деймін. Қазіргі заманға да керек сияқты сол бұрынғы дәстүр негізі. Өйткені баласының болашағын ойлайды, семьяның бақытын ойлайды ата-ана енді. Сол себепті солай болғанда дұрыс сияқты, кішкене таныстырып, былай құда түсіп дегендей, сол салт дұрыс сияқты қазіргі заманға. Сол салтты қайтадан жаңғырта алсақ, мынау ажырасудың статистикасын төмендете аламыз деп ойлайсыз ба? Менің ойымша бұл жерде жалғыз ата-ананың көзқарасы емес, негізінде жастардың да көзқарасы керек сияқты. Жалпы екізде жастар бір-бірінің көзқарасын, кемшіліктерін бір-бірін қабылдай алатын болса, онда екі жас бақытты болады деп ойлаймын. Көзқарастары бір-бірін араласа тоғысса егер. Енді келешек ұрпақтың қамын ойласақ, қазірден бастап ажырасудың алдын алуымыз керек, иә. Ел іргесіне сызат түсіретін осы бір жағдайдың зияны шаш етектен, ең бастысы баланы әкесіз не анасыз қалдыратыны белгілі ғой. Осы тұста педагог-психолог ортамызда болғандықтан сұрақ қойғым келеді. Ата-анасы екі жаққа кеткен баладан біз психологиялық тұрғыда сау ұрпақ ала аламыз ба?
енді оның таяқтың екі ұшы бар дейді ғой. Ала аламыз, ала алмаймыз деп ол айта алмаймыз. Өйткені ол айтты жаңа тағдыр, жаңағы әкесі мен анасы жаңа кикілжің болады, тіл табыса алмай жатады, әлеуметтік мәселелер болады. Енді осы кезде бала әрине күйзеліске түседі. Ол анасына да оңай болмайды, әкесіне де оңай болмайды. Ол күйзелістің өзі 6 айдан 6 жылға дейін, одан да ұзақ болуы мүмкін. Сол кезде жаңағы баламен жұмыс жасау керек. Жаңағы енді үйінде, мысалы үшін, бала егер әкесімен қалса, әкесі оған қандай модель берсе балаға, бала сондай жақсы азамат болып өседі. Ол балада ой қалыптасады. Жаңағы менің ата-анамның жібермеген қателігін мен жібермеуім керек деп. Енді кейбір балалар болады жаңағы, сол стресспен қалып қалады, оны ары қарай ешқандай психолог апармайды бізге, қазақтың өзі менталитетіне біраз психолог деген бір жат нәрсе деп ойлайды, негізі ол дұрыс емес. Психологқа негізі сау адам барады. Жаңағы өз проблемасын шешіп алу үшін, сөйлесу үшін, ішіндегі шерін тарқату үшін, ол анасы болсын, әкесі болсын, барып, сөйлесіп, одан кейін баланы апарып, жаңағы іштегі стрессті шығару керек. Бала жаңағы тұнжыраяды, немесе қарын аша береді, немесе жаңағы көп тамақ іш қояды стресске неткен кезде. Бөлмесіне кіріп алып, тұйықты алып кетеді деген сияқты. Осы кезде жаңағы ата-ана мен әке жақсы жұмыс жасаса, егер жақсы модель бере алса, онда бала болашақта бұл қателікті қайталамайды деп ойлаймын. Енді көп жағдайда ата-анасы екі жасқа кеткеннен кейін бала анасының қолында қалса, қайсының қолында қалса да аптасына бір рет, кезде тіпті мүлдем кездеспеу. Бұл жерде ең бастысы екі жақтың бірдей тәрбиеге атсалысуы, иә? Иә, жаңағы мысал үшін енді оларға сот шешім қабылдайды ғой. Баланы аптасына бір рет көріп тұруға, екі рет көріп тұруға деген шешімде қалай жазылады? Солай сол кезде әкесі жаңағы анасының қолында қалса бала, әкесі баланы жаңағы серуенге алып шықсын, бірге спорттық ойындарға барсын, бірге ойнасын. Бірге тамақтансын, жаңағы балаға түсіндіріп айтсын. Біз қазақта былаймыз ғой, мысалы үшін, балаға бір нәрсені айтамыз да, бірақ та оның жолын көрсетпейміз ғой, ақыл айтқанға барлығымыз жақсымыз. Балаға ақыл айтпау керек, балаға жол айтады, бұлақ көрсең көзін аш дейді. Жаңағы балаға, мысалы үшін, мынаны дұрыс істей алмай жатса, мынаны былай істе, былай істе, көрсету керек. Содан кейін өзіміз үйде отырып ап, баланы тәрбиелеп жатырмыз дейміз, ананы істе, мынаны істе дейміз, ол деген болмайды. Баламен бірге жүріп істеуіміз керек. Мысалы үшін, картоп қазып жатырсыз ба? Балаңыз картопты жинаса, сіз қазыңыз. Не балаңыз қазса, сіз қоса жинасыңыз деген. Тәрбие деген осындай іс-әрекетпен келеді ғой. Жаңа ол ауызша айту, ол тәрбиеге жатпайды. Негізі барлық құндылықты отбасы береді. Айтады ғой, отбасы жаңағы ошаққасы дейді, жаңағы тәрбие тәрбиеден басталады дейді. Ол мектепте біз сол отбасының берген құндылықтарын ары қарай жалғастырушымыз. Біз көбінесе баланың ақыл ойын жаңағы енді тәрбие жағына да атсалсамыз, бізде де бар әжелер, әкелер, жаңағы аналар мектебі бар. Ол кісілерде келіп жаңа біздің балаларымызға тоқма үйретіп жатады, ертегілерін айтып жатады, әкелерімізге кеңестерін айтып жатады, балалармен жұмыс жасап жатыр. Қазір даналық мектеп деген бар ғой. Сондықтан енді ол ана да әке де балаға атсалысу керек қой, екеуі бір жақты болу керек. Ол ажырасып кеттім болды, осымен өмір тоқтаған жоқ қой. Бүгін түн батса, ертең күн шығатынын ұмытпауымыз керек. Баланың болашағы, ертең бізді бала басымызды төрге де сүйрейтін бала, жерге де сүйрейтін бала. Сондықтан біз ол жаңа айтып отырмын ғой, осы 5 жас пен 15 жас аралығында біз балаға қандай жақсы тәрбие берсек, жаңағы позитивті ата-ана болуымыз керек. Баланы біз әшейін былай ғой, бізде бірінші бала бірдеңке десе, бір бұзықтық жасаса, біз оны түсіндірмейміз. Жарайды енді келесі жол былай істеме деп айтпаймыз, барамыз да баланы ұрып соғып жаңағы, иә, баланы одан сайын агрессияға ұшыратамыз. Ол деген дұрыс емес. Позитивті ата-ана болуымыз керек. Және де баланы тәрбиелеуіміз керек қой. Сол жаңа кәсені шағып алса, балам келесі жол абайла, жаңағы ол солай ұстаған кезде жерге түсіп қалса сынып қалады деген сияқты. Қыз бала болсын, ұл бала болсын, сөйтіп позитивті ата-ана болып балаға жолын көрсетіп отырсақ, бала келешекте ондай қателікті жібермейді деп ойлаймын. Және қазір енді әлеуметтік желі қарқынды дамыған қоғам ғой. TikTok әлеуметтік желісі бар, Ерген аз білетін шығар. Онда әртүрлі мынау видеолар, тренд дейміз ғой, жасалынады. Сол кезде көп қыздар әкенің махаббатын, әкенің мейірімін, жылулығын сезбегенін жеткізеді. Сонда қазіргі қоғамда негізінен біздің әкелер мектебі төмендеп кеткен жоқ па? Жалпы әке мен ананың негізі балаға деген рөлі бірдей деп ойлаймын мен. Екеуі балаға бірдей тәрбие беру керек, көзқарастары бірдей болу керек.
Ал көбінесе қыз бала үйде анасына жақын болады, бұлай айтқанда. Ал мен керісінше ойлаймын негізінен. Мен де керісінше. Анасын көп сырласады. Бар енді қыздар әкем сырласатын. Көбінесе бір анасын сырласады негізінде. Сондықтан анасына жақын деп ойлаймын бұл жерде. Ал әкесін өзін ерекше жақсы көреді, бұлай айтқанда. Олар көзқарастары. Әкенің немесе рөлі оларға жоғары болып тұрады, әрдайым әке оған асқар тау болып тұрады. Оларға әке деген үлкен адам, ертең әкесін сыйласа, ертең ата анасын сыйлайды деген түсінік беру керек балаларға. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, әрине болады. Иә, мен жаңағы сөздеріне келісем, бірақ негізі айтады, қыз бала дүниеге келсе, ол әкеге сын, ұл бала дүниеге келсе, ол анаға сын болып келеді дейді негізінде. Неге бізде дінмен кішігірім байланыстырып өткім келеді? Үш қыздың әкесі атанған адам жұмаққа кіреді дейді ғой, ал ұл балада ондай мәртебе жоқ, ұл бала туралы ондай нәрсе айтылмаған. Қыз баланың мәртебесі соншалықты жоғары қоғамда да, отбасында да, жалпы кез келген жерде. Сол арқылы тікелей әкеге жұмаққа есік ашылып тұр да, мысалы былайша айтқанда. Ал бізде қалай? Бәрі отбасы да демеймін, саналы түрде отбасын құрып, саналы түрде саналы ұрпақ тәрбиелеп жатқан отбасылар жетерлік әрине. Бірақ мынандай да бар да, отбасында әкесінің анасына қол көтергенін, анасына бұғауыз сөз айтып жатқанын естіген қыз бала саналы түрде ұрпақ өсіру өте үлкен мәселе. Қазіргі қоғамдағы тағы бір қыздардың басындағы мәселе деп айтуға болады. Болашақта өз анасына ұқсамайтын және күйеуінің әкесіне ұқсамаған қалайтын қыздар өте көп. Психологиялық тұрдан алып қарастырғанда солай. Бұл неге олай болып кетті? Өйткені қыз бала анасының жаңа қателіктерін көреді, оның жаңағы әкесіне айтып жатқан сөздерін естиді, әкесінің қол көтергенін көреді, одан кейін ойлайды, менің болашақ күйеуім мұндай болмай ақ қойсыншы, мен мынандай отбасы болғым келмейді дейді. Содан барып шығады қыздардың жаңағы, мен оқу бітіремін, дипломымды аламын, өз жағдайымды өзім жасаймын, бұндай күйеуден аулақ дейді. Одан да өз қолым өз аузыма жеткен кезде сол кезде барып бірақ шығайын, тіпті оны ойламайтын қыздар да қазіртеді. Ол менің ортамда да, менің айналамда да, ол жалпы қыздардың арасында да, өз апайлардың арасында да ондай жеткілікті мысалдар бар. Әрине барлық отбасындағы жаман тәрбиені көрмеген, бірақ мынандай ұлға тұрмысқа шыққанша одан да өз бетімен өмір сүрейін деп ойлайды, оқуымды оқиын, жағдайымды жасайын, ата анамды көмектесейін, асырайын, жеткізейін, бірақ тұрмысқа шықпай ақ қояйын дейді. Жаңағы ажырасумен қатар біз осындай мәселе бар да, қазір қыздар тұрмысқа шығуға қорқады, тұрмысқа шыққылары да келмейді. Сондықтан жаңа психолог ханым айтып өтті ғой, өте жақсы айтты, жаңағы жас аралықтарына байланысты баланы қалай тәрбиелеу керек. Осы 5-15 жас аралығында қазақ өз ертеден біліп кеткен ғой, ұл баланың басынан сипамаған, арқасынан қаққан, ал қыз балаға төрінен орын берген, өйткені білген оның жат жұрттық екен, ертең басқа үйге барған кезде оның олай төрде отырмайтын жақсы біліп өткен, келін болып шетте шай құятынын, одан кейін ана болады, келін болады, сүйегі сол жақта қалады ғой былайша айтқанда. Қыз бала қаншама дайындық жасайды, иә оқиды тоқиды, жақсы ол өз үшін оқыды делік, дипломын да өз үшін алды делік. Психологиялық тұрғыда қазір қыздар көп дайындалады, ана жасауынан бастап дүниесіне дейін өзі жинап дайындап жатады, иә. Ал ұл бала не істейді? Оқу оқиды, әрі кетсе әскерге барып келеді, әскерде барғаннан кейін оны да міндетсінеді. Былай қарасақ ол отан алдындағы өзінің борышы, жаңағы диплом алғанмен бірдей нәрсе. Одан кейін ол өз үйінде өз ата анасымен, оның үстіне мамасының баласы болса тағы да бір жаман нәрсе. Сөйтіп отбасы құрылады, ал қыз бала өз ортасын тастайды, оқуын тастайды, кейбіреу құрбыларымен қоштасып жатады, ата анасымен де солай байланысы үзіліп жатады мысалға, иә өзге шаңыраққа барып соны түтін түтетеді. Ал ол баланы түгетпейді былай қарасақ. Оның үстіне оның фамилиясын алып жататындар бар, оның ұрпағын дүниеге әкеледі. Ал ер балаларға әуелден өзі бір 3-4 міндет қана айтылып өткен ғой, үйлену, отбасын құру, ұрпақ қалдыру, тал егу. Оңай жұмыстар ғой былай қарасақ. Соның өзінде біз әкете алмай отырмыз ғой соны. Мен үшін ол оңай нәрсе көрінеді. Мен жаңа айтқым келеді, кешіріңіз, ер жігіттің үш жұрты бар дейді ғой, өз жұрты, нағашы жұрты, қайын жұрты дейді. Ер жігіт болғандықтан ол, менің ойымша, ол үш жұртын да ойлау керек. Былай айтқанда өз жұртын да асырау керек, қайын жұртын да асырау керек и нағашы жұртын да асырау керек. Бұл жерде жалпы пікірталасатын болсақ, жас қыздар қазір ұлдарды кінәлайды, ұлдар жас қыздарды кінәлайды былай айтқанда. Қазір қоғам бұзылып кетті ғой, көзқарас әртүрлі. Мынадан неге кем деген нәрсе туып жатыр қазір, мынандай болғым келеді деген нәрселер туып жатыр. Сондықтан қазіргі заманда
қазақи тәрбие жетпейтін сияқты бізге. Көзқарас керек. Келісем. Егер екі жас бір-бірінің кемшілігін түсініп, үйлесетін болса, онда жақсы семья болады деп ойлаймын. Адамды кемшілігімен бірге қабылдау керек. Қабылдау керек, иә. Өзгерді. Негізі жаңа Еркеназ дәл қазір біз тамашалап отырған әсіресе жас қыздар, Еркеназ дұрыс айтасың деп айтып отырған шығар, иә. Сөйтіп ойлап отырмын. Қолдап жатырмыз. Иә, қолдап жатқан шығар. Негізінен өте дұрыс пікір айтылды, өйткені статистикаға сүйенсек, бүгінде неке қию жасы үлкейіп кеткен. Демек, тұрмыс құрғысы келмейтін қыздардың қатары күн санап көбейіп келеді. Бұның салдары, және Еркеназ өзі айтып қалды, ұл балалардың жауапкершілігінің жоқтығы, қыз балалар керісінше жауапкершілікті көбірек алады деген сияқты. Еркін мырза айтып жатыр, бізге ұлдар, біздің ұлдарымызды тәрбиелеу керек біз деген сияқты. Енді тағы бір мәселе бар. Ол мәселе қандай десеңіздер, ешкім баласын жаман болсын деп тәрбиелемейді. Барлық атаны өз баласына жақсы тәрбие бергісі келеді. Екі жас үйленеміз деп келгеннен кейін тойдың мәселесі басталады. Бар жырған тергенін қазақтың салтымен үйленуге, тойға шашылады қазақ, барлығын жинайды, жастар үйленеді, тыраштанып той жасайды, білмеймін 5-10 жылға кредитқа кіреді. Бірақ 1-2 жылдан кейін әлгі екі жас, а біз бір-бірімізді түсінбей қалыппыз, біз танымай қалыппыз, біз енді ажырасамыз деп келіп жатады. Сонда мен ойлайым, жастар енді өзімде жаспын ғой, біз сонда кинодағы махаббатты армандап кеткен жоқпыз ба? Біз кино сериалға қарап, сондай махаббат бізге керек деп еліріп кеткен жоқпыз ғой деп ойлаймын. Еліктеушілік болады ғой, жастар болғаннан кейін, жаңағы онда қызығушылықтар пайда бола бастайды. Ол қызығушылықтың өзінің пайдасы бар, зияны бар. Көп жағдайда қазір әлеуметтік желілерден сол зиянды жақтарын жастарымыз көбірек бойына сіңіріп жатыр. Ол мектеп оқушысы болсын, жаңа қыз бен жігіт болсын. Жаңа сондықтан жастарға айтарым, оқушыларға айтарым, әлеуметтің желіде отырмаңыздар демеймін, отырыңыздар, бірақ та өздеріңізге пайдасы бар. Өздеріңізге зияны тимейтіндей нәрсе болса, соны ғане бойларыңызға жаңағы қабылдаңыздар. Албатты жаңағы ой анау ажырасып жатыр, мынау сөйтіп жатыр деген жаңағы киноларды көріп ап, оған еліктеушіліктің қажеті жоқ деп ойлаймын. Әрбір адам өз-өзіне сенімді болса, жаңа өз-өзін бағалай алатын болса, өзінің жаңа отбасы құрам деген сұрақтарына, жаңа айтып кеттім ғой басында, сол сұрақтарға толықтай сенімді жауап беріп, содан кейін жаңағы жолдасымен екеуі бір күш салып, жаңағы мен бәрін жасап алайын, содан кейін барып үйленемін дегенде дұрыс емес. Оған шейін ол қартайып қалады ғой, ертең ұрпақ әкеле алмай қалады ғой. Ер азаматта жаңағы қыз балада. Сондықтан екеуінің жаңағы еңбектен тапқаны, ол жаңағы еңбектің наны тәтті дейді ғой. Екеуі еңбектенсе, екеуі тырысса, ол екеуі ажыраспайды да. Өйткені екеуі қиналып сол үйді сатып алды ғой. Екеуі қиналып жұмыс істеп еңбек етіп сол телевизорды сатып алды ғой. Неге ол ажырасу керек деген сияқты. Олар өздерін жаңағы еткен еңбектерін сол балаларына көрсетеді. Ертең олардың да балалары сонда еңбекқор болады жаңағы. Сондықтан мен жаңағы әшіндей әлеуметтік желіде елдің бәрі ажырасып жатыр деп үйтіп ажыраса беруге болмайды. Сондықтан бір адамның сана сезімі бар ғой. Ол жаңа ата-аналарды да айтып жатсыздар жаңағы. Бізде ата-аналар кей кезде баланың өзінше ұрысып жатамыз, бір-бірімізді ұрысып жатамыз, соғысып жатамыз. Жаңа олай деген болмайды. Жаңа баламен баланың көзінше ұрысуға болмайды. Бөлмеңізге кіріп кетіңіз, немесе далаға шығып кетіңіз, немесе балаңыз жоқ жерде екеуіңіз бөлмеге кіріп, жаңағыдай жаңағы мәселені шешіп алыңыздар. Содан кейін барып ол ары қарай жақсы отбасы болады. Ол жерде жаңағы бала да күйзеліске ұшырайды ғой. Сондықтан баланы да ойлау керек. Екі жас өзің ғана емес, бұл жерде эгоистқа кетіп қалады. Сондықтан эгоист болмау керек. Жаңағы сол отбасы ошақ қасы дейміз ғой енді. Сол жер тыныш болу үшін екі адамда жұмыс жасау керек қой. Жаңағы ұлдарда жауапкершілігі аз болып жатыр дейді енді. Сол оның барлығы да жаңағы сол жасөспірім кезінде ғой жатқан қателіктер. Сол кезде ата-аналар жұмыс бапты, қазір ата-аналардың көбі телефонда отырады. Ана балаңызды енді осындай жағдайға ұшырапты ғой, неге қарамадыңыз, неге бақ... уақытым жоқ дейді. Балаға жоқ дегенде бір жарты сағат уақыт табуға болады ғой. Мысалы үйде тамақ істеп жүріп те балам не істеп отыр, немен шұғылданып отыр деп ет турап жатсаңыз да сол баланың не істеп отырғанын бақылап қарау керек қой. Жаңағы ақыл айтпасаңыз да жолын көрсетуіңіз керек деген сияқты. Балаға ақыл айтудың менің ойымша ол дұрыс емес. Балаға айтады ғой, бұлақ көрсең көзін аш дейді. Балаға жолын көрсетіп
на ойнап жатқан ойның дұрыс емес, на көріп жатқан киноң дұрыс емес, бұл мынандайға жаңағы келеше болашақта өзіңе зиян деген сияқты, соны бәрін айтып түсіндіріп жатыру керек. Жаңа ажырасқан отбасыларды айтып жатырмыз, жаңа бала күйзеліске ұшырайды дейміз, ондай балалардың кейбір балалар буллингке ұшырап кетіп жатады қазіргі заманда. Біреудің барып затын ұрлап жатады, ол жаңағы ата-ана мен үшін ажырасып жатыр деп те ойлауы мүмкін, жаңа мен кінәлім ба, мен осы дүниеге келген үшін деген сияқты, маған мына киімді әпермеген үшін мен кінәлім деп бала өз-өзін кінәлайды негізі. Сондықтан ата-аналар жаңағы бас қостыңыздар ма, баланың болашағын ойлауымыз керек қой. Ол ертең бізді жаңағы төбемізді көкке көтеретін осы балалар қой, бізді асырайтын жаңағы. Енді біз қартаямыз бізде деген сияқты. Сондықтан жастарға айтарым, жаңағы өзіңізге сұрақ қойып, сол сұрағыңызға жауап беріп, содан кейін барып отбасын. Егер дайын болмасаңыз, келесі жылға тағы да дайындалыңыз деген сияқты, ол бірден отбасын құрып кету ол дұрыс емес деп ойлаймын. Егер сіз дайын болмасаңыз, жоқ келдім ертең кете салам деген ой ол дұрыс емес. Ол адам өз-өзіне сенімсіз адам деген сөз қой. Сондықтан өз-өзін жаңа бағала үйрену керек, соны өзіне деген сенімділікті арттыру керек қой. Және сіз айтып қалдыңыз ғой, осы жылы дайын болмасаң, онда келесі жылы тұрмыс үйлен деген сияқты. Бірақ қазақ біздің қоғамда қыз балаларды 20 жастан кейін шығар, жасың келді, тұрмысқа шық, тұрмысқа шығуың керек деп кәдімгіден кінәлі. Бұл да оның психологиясына әсер етіп, ай тұрмысқа шыға салайыншы деген бір селқостық қарауға да әкеп соғуы мүмкін ғой, иә Қалимаш әже? Иә, ол да мүмкін, иә. Ата-анам айтып жатыр, оның үстінен елдің бәрі сөйтіп айтады ғой, енді 20 жастан астың тұрмысқа шық деп. Соның кейін де ойлап кетіп қаламын деп асығыс кетіп қалады да, соны түсіне алмай айырылып жатады мысалы. Отбасында негізі ұрысқа жол бермеу керек, жаңа айтып жатырмыз ғой, әйел адамның байланысты барлығы да деп, енді байыппен түсіністікпен шешу керек, ерін сыйлау керек деп жатырмыз енді. Сондай жағдайлардың бәрін ескеру керек қой. Енді дәл қазір өзіңізден сұрағым келеді, мынау жастарға, бізді тамашалап отырған жастарға отбасы, отбасы құндылығы не, осыны түсіндіріп беріңізші, біліп жүрсін жастарымыз. Отбасы құндылығы дегеніміз сол отбасының бақыты, әке мен шешенің бақыты, балалардың бақыты дегім келеді. Семьяда сыйластық болса, бірін бірі түсіну, бірін бірі тыңдау болса, ол отбасында бақыт болады, сыйластық болады дегім келеді енді. Тек қана отбасына бақыт тілеймін енді, жақсылық болсын. Енді Еркін мырза, сізден сұрағым келеді, жалпы отбасын сақтауда, отбасының берекесін, бірлігін сақтауда әкенің рөлі басым болуы керек пе, әлде ананың, әлде екеуі де тең бе? Негізі қазіргі заманда енді екеуі тең. Ал жалпы ұлттық көзқарастан қарасақ, бұрынғы кезде ұл бала бір зат жоғары тұрған қыз баладан, былай айтқан солай. Енді бұл жерде екеуін де мінез құлқымен қоса оның ақылы керек. Мен айтар едім, әр үйге ақылды келін, парасатты күйеу болады тілегім келіп тұр. Енді әлеуметтік желі дедік, таңымыз инстаграммен атады, кешіміз тиктокпен батады, қазіргі таңда блогерлер көп, иә Еркен әз келісетін боларсыз, блогерлер көп, және жас блогерлер, отбасын құрған блогерлер, міне сәл ұрсып қалса, сәл екі жаққа кетіп жатса жария салады, оның 200 мың 500 мың миллион оқырманы болуы мүмкін. Біз ұрсып қалдық, біз ажырастық деп мынау әлеуметтік желіде соғыс басталады. Ері әйелін жамандайды, әйелі күйеуін жамандайды, ондай жағдай жағдайлар өте көп болды, иә Еркен әз келісетін боларсыз. Көп осы тұста айтқым келеді, бізде қазір мысалы жаһандану дәуірімен бірге еліктеушілік өте қатты көп. Мен эксперттерге ол жағынан қосыламын. Мәселен, тұрмысқа шықпаған қыздар тұрмысқа сәтті шығудың жолдары деген сияқты курстар өткізіп жатады. Ол тұрмысқа шығып алып, тұрмыс құрғанына бір-екі жыл ғана болғандар бақытты отбасының формуласын үйретемін деген курстар өткізіп жатады, иә. Сондай курстарды мысалға осы сияқты әжелеріміз өткізсе қандай жарасымды болар еді, иә. Жас қыздар негізі өте көп еліктейді. Қарапайым нәрсе, осы блогерлердің мысалынан айтуға болады, жас қыздар бір күні сыйлық сыйласа, тура сондай сыйлық алғылары келеді өз жарларынан. Неге сен маған көңіл бөлмейсің, неге сен маған осындай сыйлықтар бермейсің деген мәселелер де шығады. Одан кейін ол тәтті жұптары ажырасып кетіп жатса, мына екеуі сөйтіп кетті деп тағы да соны сөгіп отыратын мәселен. Сонда еліктеушіліктер өте көп. Жұрттың барлығына еліктей беруге болмайды шынымен де. Бес саусақ бірдей емес, тәрбиенің барлығы жаман емес. Бұл жерде біз кінәлілерді қазір айтып-айтып шығара алмаймыз, екі жақтан да міндетті түрде қарау керек. Мен қазір де ер балалардың мойнынан да жауапкершілікті іліп қойып, тек ер азаматтар кінәлі деп те айта алмаймын. Өйткені қыздардан да бар да көп нәрсе, осындай еліктеушіліктен шығады. Әсіресе блогерлерге, жұлдыздарға еліктеу, сондай бір болмайтын курстарға қатысу,
пайдалы нәрсемен айналысу керек жаңағыдай. Одан кейін психолог қаным өте жақсы айтып өтті жаңағы, отбасы құрар алдында екі жастың психологқа бару дейді. Мен өз таныстарымнан, өз достарымнан тұрмысқа шығып, үйреніп жатқан кезде екі жастың бірге барып, психологқа барған мысалы көрген емеспін да мысалы. Ондай көзқарас өте көп психологқа жаңағы ден сау емес адам барады, немесе өзін-өзі танып білмеген адам барады. Қазір қоғамда сондай екі түрлі көзқарас бар. Осы жерде бізге жаңағы психологтарында рөлін арттыру керек сияқты. Шын мәнінде қарқынды дамып келе жатыр, көмегі тиіп келе жатыр. Бірақ баратын психологты дұрыс таңдау керек деп ойлаймын. Өйткені жаңағы жаһандануға еліктеп кетіп, әшін сол өзіңе сенімді бол, өзіңді күт, өзіңді бағала, жағдайыңды жаса деп айтатын психологтар да аз емес. Ұлттық құндылығымызбен, ұлттық тәрбиемен байланыстыру керек деп есептеймін. Жалпы ойым осы. Енді психолог ханымнан да сұрағым келеді. Бізде отбасын сақтау қорғауға байланысты мынау арнайы бағдарламалар мемлекет тарапынан кәдімгідей қолға алынса, бәлкім бұл мәселенің алдын алуға болатын шығар. Е, отбасы институттарын ашатын болса, жаңағы енді студенттер бар ғой, жастарымыз бар. Соларды оқытып, жаңағы мектеп қабырғасынан бізде өзіміз оқытамыз балаларға, жаңа сіздер болашақ анасыздар, сіздер болашақ әкесіздер деп жаңағы ерте тұрмысқа шығуда ол да дұрыс емес, жаңағы мектеп қабырғасында деп балаларға біз жаңа түсініктеме жұмыстарын жүргіземіз. Әрине отбасы институттары керек деп ойлаймын. Сонын жаңа отбасылық психологтар бар, жаңағы спикеріміз жақсы айтты, жаңағы жақсы мамандар бар ғой. Солардан барып кеңес алып, екеуі де дайындықтарын жаңағы бір арнаға тоғысса, екеуінің жаңа ойлары бір жерден шығып жатса, неге тұрмыс құрмасқа, неге ары қарай сол отбасын гүлдендіруге үлес қоспасқа деген мен ойым осы. Осы кісіге психологты енді айтып жатырмыз ғой, бірақ ең мықты психолог ол ата-ана деп есептеймін. Бала үшін жаңағы уақыттың жоқтығы, ата-ананың жұмыста болатындығын барлығын былай ысырып қойғанда, бір жарты сағат кемінде 15 минут баламен сапалы жұмыс істеп, шынайы жан дүниесіндегісін шығара алса, соның өзі қазір үлкен рөл атқарады. Қыздың анаға айтатын ақыл, ананың қызға айтатын ақылдары, қыз баланың әкесінен алатын дүниелері өте көп бүгінгі күнде. Қызға 40 үйден тыйым дейді ғой. Қыз бала онсыз да қыз күнде қаншама дайындықтан өтеді, қаншама мектептен өтеді былайша айтқанда. Одан бөлек жаңағы ұл балаларға да сондай нәрсе қажет деп ойлаймын. Ұл баланың тәрбиесіне селқос қарап кетіп жатырмыз ба дегенде ой келеді. Сондықтан психологтан бұрын ата-анамен қарым-қатынасты түзеу керек сияқты. Өйткені ата-анаға, балаға ата-анадан артық ұстаз, одан артық психолог табылмайды. Әкенің берген білімін ешқандай мектеп алмастыра алмайды ұл балаларға, қанша жерден психологқа барса да. Сол сияқты бүгінгі қоғамда мен үнемі осы нәрсені айтамын. Баласына, немересіне ертек оқып беретін әжелер аз. Қазіргі аталардың өзі батаны дұрыс бере алмайды. Қарапайым мысал, тойға барып, жиында отырып аталардан бата сұрасаң, тілек айтып кетеді. Оның өзі үлкен мәселе болып тұр ғой. Анау түп түркіннен мәселе бастау алып тұр. Одан кейін біз қалай саналы ұрпақ тәрбиелеп, қалай тұрмысқа шық деп айтамыз қызға. Қазіргі жасы келген қыздардан дейікші енді мақұл. Солардан мысалы, тұрмысқа қашан шығасыз деп сұрасаң, дін дұрыс жігіт жоқ дейді. Тура сондай мәселе, жігіттерден қанша сұрасаң, сонда айтады, нормальный қыз жоқ үйленейін десең. Нормальный қыз, сонда олардың параметрлері қандай? Жастардың да ойын ескеру керек деп ойлаймын осы тұста. Тамаша, өте керемет. Енді құрметті спикерлер, бағдарламаны қорытындылап, әсіресе мынау қалимаша жемізден жастарға жаңа өзіңіздің ақыл кеңесіңізді айтып жатырсыз ғой. Және енді осы отбасылық өмірдегі бір-екі өзіңіздің қағидаңызды да айтсаңыз. Отбасылық қағида дегенде енді балалар тәртіпті болу керек, енді ата-анасын тыңдап жақсы жолдармен жүріп дегендей, сондай тілеймін балаларға, бақытты өмір тілеймін балаларға. Сол енді айтар. Еркін мырза, өзіңіз жалғасаңыз. Енді жастар бір-бірін түсіндіргендей, жалпы қоғамда көзқарастары түзеліп өздерінің дегендеріне жетсе, ол жету үшін бірінші жан қызадың қолынан келмейді. Семья болғаннан кейін ол екеуі де бірдей болу керек, бір-бірінің кемшілігін түсініп
бір-бірін кешіре білсе, сондаған дұрыс отбасы болады деп ойлаймын. Тамаша. Өзіңіз де жалғасаңыз. Жаңағы қазіргі жастар енді өз-өздерін бағалап, өз-өздеріне сенімді болып, содан кейін отбасы құруға қадам жасаса, жаңағы жақсы отбасы болады, тәрбие талбесіктен дейді ғой, жаңағы сол өзінің ұрпақтарына, сол жаңағы бойына бала біткен кезден бастап, негізі ертегі оқып, әңгіме айтып, музыка тыңдаса, бала жаңағы тәрбиелі жақсы азамат азаматша болады. Сондықтан жаңағы балаларымыз жыламасын, деніміз сау болсын, еліміз аман тыныш болсын деп ойлаймын. Еркен аз өзің? Иә, бүгінгі сұхбат өте қызықты болды. Сондай бір үлкен мәселені талқыладық деп ойлаймын. Бұл жерде қанша жерден жаңағы ер балаларды мен көп айтып жатырмын ғой. Кінәлілерді табу мүмкін емес та. Біз жай ғана осы мәселені қозғағымыз келеді. Көріп отырған қаншама көрермендер, қыз балалар, ер балалар өздеріне ой түйер, ата-аналар үлкен бір өздеріне сана-сезімдеріне барады деп ойлаймын. Осы сұхбаттан сөздерден кейін саналы түрде отбасын құрып, саналы, сауатты, тәрбиелі ұрпақ қалыптастырайық. Ата-аналарымыз аман болсын, ажырасулар аз болсын. Сөзіне қосылам, психологқаның балалар жыламасын ең бастысы. Құрметті спикерлер, енді алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің бағдарламамызға келіп, сұхбат бергендеріңіз үшін алғысымды айтамын. Үйлену оңай, үй болу қиын тақырыбында өте керемет сұхбат болды деп мен өзім есептеймін. Қорыта айтқанда, жастардың махаббаты баянды болғай, береке бірлігімізді сақтайық. Алдаспанның еркін алаңында еркін сөйледік. Келесі сенбіде жүздескенше аман сау болыңыздар. We'll be right back.